нешесі? 9-ы? Ё-моё, кеттім, видео түсіруім керек. Қалай видео түсіруім керек? Бол, бол, бол. Сәлем достар, сіздермен бірге мен Ренжи де бүгін өте эпизодтарында Skywars ойнайтын боламыз. Короче, мен көптен бері видео шығармай кеткенім үшін кешірім сұраймын просто. Менің группама тіркеліп кетіңіздер, сол жақта барлығы жазылып тұр, короче, сол үшін де группама тіркеліп жүріңіздер, достар. Енді кешірім сұраймын достар, менде просто соңғы кездері компьютерім и интернетім қуып кетті, соңғы кездерінен видеолар шығара алмай қалуым болады менде. Бүгін ғана шығарып отырмын, сол үшін де лайктарды басып кетіңіздер, ал біз видеоға кеттік. Бұл видео достар, сіздерге мен Кеннинің арасындамын. Бұл Майнкрафттың өте керемет офигенный видеолар таба аласыздар. Әрине, бұл ойындардың оформлениесі өте әдемі жасалынған, просто офигенно. Және, короче, превьюлар көрсеңіздер, превьюлар өте әдемі. Енді бұл ойындарда жақында ғана, короче, бүгін ғана рестарт болған, сол үшін де осы балыңа жазылып болды. Тексіз төменде болады, әрине. Короче, өте офигенный видеолар түсіреді, просто трейлерін көрсеңіздер өте әдемі. Болашақта өте керемет видеолар шығады, сол үшін жазылып қолдап кетіңіздер. Ал біз кеттік. И достар, біз ойын жасалды, короче, осы керемет дворфинг картасында қазір 1000 жетіп қарап отыратын боламын. Лайктарыңызды басып өтіңдер, осы видеода просто өте-өте көп лайк жинап келесі видеоролик міндетті түрде тезірек шығарып тастайтын боламын, әрине. Сол үшін лайк басып кетіңдер. Ал ендеше біз өзіміздің кереметте ойынымызды бастаймыз, достар, Майнкрафт дейтін. Енді Майнкрафт ойнағаныма мен шынымды айтсам өте көп болды. Ең соңғы видео қашан шықты, содан бері ойнаған жоқпын мен, короче. Я просто офигенно ғой, мен дейтін Майнкрафт ойнамай қалып едім. Короче, ыңғайсыз болып кетті біртүрлі. О, шит, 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 шит. А, нет, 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 пожалуйста, пожалуйста, ну, пожалуйста, а, пожалуйста. Мә, Эндер Перл жатыр мен, дау. Так, сен, а, нет, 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 нет. Мен жаман бітіп кеттім ана жерде. Ну ладно, так, мына жерде бір процент тұр, біз. Ну ладно, түспей ақ қояйық, ну ладно, короче. Сен басты кеттірме, братишка. Мен үйде қатып жатыр ғой, алло. Что за фигня? Енді, короче, соңғы кездері видео шықпай кетті, мен байқасаңыздар, просто кешірім сұраймын енді ол үшін. Енді, короче, мен дейтін ВК группама тіркелсеңіздер білетін шығарсыздар, короче, неге шықпай кеткенін. Там мен посттар шығарып отырған болатынмын, неге шықпай жүр деген. Енді сол үшін де ВК группама тіркеліп кетіңіздер, сілтемесі төменде. Енді, короче, мен шын айтып кететін болсам, неге шықпай кетті деп. Короче, біріншіден мен компьютерім өте жаман қатып кетті, ал екіншіден, блин, мына қазір, қазір, менде қатып қалғандай, алло. Қалай қалай өтіп кеттім мен? Жоқ, қалай қалай өтіп кеттім, айтыңдаршы соны. Жоқ, соны айтыңдаршы, қалай қалай өтіп кеттім десең, ну ладно.